Армысыз көрөмүн эфирде 24 кезет арнасынын жаңылыктары жарыяшы мен Алия Шермагамбет. Мемлекет башсынын жарлыгы мен Олжас Бектенов үкмөт башчысы болуп тагайындалды. Онун кандидатурасын Аманат партиясы сунуп, мажилис депутаттары аны премьер-министр лавазымына тагайындауга келисим берди. Президент Касым-Жомарт Токаев төмөнгү палатанын пленарлык отурусунда жаңадан жасакталатын үкмөткө жүктөлөтүн миндеттерди атады. Ата заңға сәйкес үкімет басшысының кандидатурасы парламенттегі партия фракцияларымен талқыланады. Президент әуелі саяси құрылым өкілдерімен кездесті. Одан кейін мәжілістің пленарлық отырысына қатысты. Жаңа үкіметке жүктелген міндет көп. Экономикалық өсімді төмендетпеу, халықтың әл-ауқатын арттыру, Қазақстанды озық елге айналдыру. Бұл жалаң ұран, жалынды сөз емес. Дамудың басты қағидаты болу керек, деді президент. Біз еліміздің әлеуетін одан әрі арттыруымыз керек. Бұл алдымызда тұрған биік мақсат. Сондықтан босаңсуға болмайды. Басқа сөзбен айтқанда, ұзақ мерзімді стратегиялық мақсаттарға қол жеткізу үшін мұның бәрі жеткіліксіз екені анық. Қазақстанды озық елге айналдыруымыз керек. Бұл жай ұран емес. Бұл біздің нақты жоспарымыз. Бізге керегі дамудың сара жолы. Сондықтан түбегейлі саяси реформалар жүргізумен қатар еліміздің қоғамдық экономикалық өмірінде терең өзгерістер жасау үшін батыл шаралар қабылдауымыз қажет. Жаңа үкімет жаңа экономикалық саясатты ұстанады. Қалыпты жағдай әрине. Тек күн тәртібінен түспеген қағида бар. Жақындағы сын-қатерлер мен дағдарыстар жедел іс-қимылдар мен табанды шешімдерді қажет етеді. Үкімет осы талап үдесінен шығу үшін өз жұмысын жаңа деңгейге шығаруы тиіс. Мемлекет басшысының талабы да осы. Елдің әлеуметтік экономикалық саясатына жаңа серпін беру міндеті тағы тұр. Тек бұл жұмысты сөз жүзінде емес, іс жүзінде орындайтын уақыт жетті, деді мемлекет басшысы. Біздің барлық іс-әрекетіміз әділетті Қазақстан құру қағидатына сай болуға тиіс. Алдымен еліміздің әлеуметтік экономикалық саясатына жаңа серпін беру керек. Яғни, экономиканың барлық саласын дамыту, ынталандыру жолдары мен алдағы міндеттерді қайта қарау қажет. Түптеп келгенде, мемлекет енді үздіксіз қолдау шараларына нағыз сапалы дамуға қолғабыс ету ісіне түбегейлі көшу керек. Бұл жұмысты сөз жүзінде емес, іс жүзінде орындайтын уақыт жетті. Бұл міндет енді Олжас Бектеновке жүктеледі. Аманат партиясы ұсынған кандидатты депутаттарының басым көпшілігі қолдап дауыс берді. Олжас Бектенов тәжірибелі мемлекеттік қызметші. Оның Қазақстан экономикасы және басқа да салалар бойынша білімі мол, ұйымдастыру қабілеті жоғары, өзі тәртіпті адал еңбекқор азамат. Сондықтан ел экономикасының алдында тұрған мақсаттарды жүзге асыруға қабілеті жетеді деп ойлаймын. Сонымен үкімет басшысының жаңа кандидатурасын 69 депутат қолдап, жетеуі қалыс қалды. Жаңадан тағайындалған премьер-министр Олжас Бектенов сенім артқан үшін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевқа және парламент мәжілісінің депутаттарына алғыс айтып, үкіметке жүктелген міндеттерді атқаруға бар күш-жігерін салатынын жеткізді. Қуандық Танабас, Алмас Отарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен 24 кезет. Жаңа үкімет басшысы Олжас Бектенов ел тарихындағы ең жас премьер. Мемлекет басшысы парламент мәжілісінің пленарлық отырысында оның тәжірибелі мемлекеттік қызметші екенін айтты. Премьер-министр осыған дейін президент әкімшілігін басқарды. Жаңадан жасақталатын министрлер кабинетіне де жүктелетін жүк ауыр. Еліміздің 13-ші үкімет басшысы бұған дейінгі еңбек жолында қандай жетістіктермен есте қалды? Тілшіміздің материалында. Олжас Бектенов білікті заңгер. Еңбек жолын 2002 жылы Алматының әділет басқармасы бөлімінде бас маман болып бастаған. Әр жылдары премьер-министр кеңсесінде әділет министрлігінде еңбек етті. Астана қаласы мен Ақмола облысы әкімдігінде де жауапты лауазымдарды атқарды. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары, одан кейін басшысы ретінде біліктілігі мен жан-жақты қырын тағы бір мәрте дәлелдеді. Біздің тәуелсіздік тарихының ішінде 12 үкімет басшысы болды. Олжас Бектенов 13-ші үкімет басшысы. Менің ойымша нақты осы активтерді қайтару бойынша, жемқорлыққа қатысты мәселе бойынша бұл кісі нақты жұмыстар атқарды. Және де бұл мүмкін жұмыс енді үкіметтің деңгейінде атқарылу керек болғандықтан мемлекет басшысы осындай тоқтамға келді. Агенттікке төрағалық еткен кезеңдері Олжас Бектенов шетелге заңсыз шығарылған активтерді қайтару жұмыстарына тың серпін берді.
Оның басшылығымен 650 миллиард теңгеден астам қаржы елге қайтарылды. Заңнан ауыр сыбайлас жемқорлық баптары бойынша сотталғандарды шартты түрде мерзімінен бұрын босату мүмкіндігін алып тастауға ықпал етті. Атышулы оператор Робқа қатысты іс қозғалды. Халыққа қызмет көрсету орталықтарындағы қылмыстық топ ұсталды. Олжас Бектенов өткен жылы көктемде президент әкімшілігіне басшысы болып тағайындалды. Ауқымды реформа жүргізілді. Қағаз бастылығы азайды. Президент әкімшілігінде ол орынбасары болмаған жетекші ретінде есте қалды. Мы знаем, была реструктуризация. Олжас Бектенов президент әкімшілігінде жүйелі өзгерістер жасағанын білеміз. Ол басшылық еткен кезде қағаз бастылық деңгейі айтарлықтай төмендеген. Енді жаңа үкіметтің күн тәртібінде заңсыз активтерді қайтару мен жемқорлықтан арылу мәселелері тұрады деген ойдамын. Үкімет халқымыздың игілігіне, еліміздің өркендеуіне қызмет етеді. Бүгін парламент мәжілісінің пленарлық отырысында жаңа премьер осылай деді. Алда атқарылар жұмыс көп. Экономиканың барлық саласын әсіресе өндіріс пен өңдеу саласын ынталандыруға бағытталған нақты шаралар қабылданады. Цифрландыру, жасанды интеллекттің қолдану саласын кеңейтуге де басымдық беріледі. Басқа да халықтың көкейінде тұрған өзекті мәселелер үнемі үкіметтің назарында болады. Ғани Мұқашұлы, Дана Алиева, Өрден Жарқын, 24 кезет. Қазақстан премьер-министрі Олжас Бектенов ұлттық экономика, қаржы, төтенше жағдайлар және денсаулық сақтау министрлерін таныстырды. Үкімет басшысы премьер-министрдің орынбасары ұлттық экономика министрі Нұрлан Байбазаровқа ведомство алдында ауқымды және амбициялық міндеттер тұрғанын атап өтті. Мәди Такиевті қаржы министрлігінің ұжымына таныстыру барысында бұл құрылымның мемлекеттік басқарудағы маңызды органдардың бірі екенін айтты. Шыңғыс Әріновке төтенше жағдайлардың алдын алу шараларын күшейту қажеттігін еске салды. Ал денсаулық сақтау министрлігінің ұжымына Ақмарал Әлназарованы таныстыру кезінде ұжымға саланы жаңғырту және одан әрі оның тиімділігін арттыруды тапсырды. Айбек Дәдебаев Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы болып тағайындалды. Бұрынғы атқарған лауазымынан босатылды. Ол бұған дейін Қазақстан Республикасы президентінің іс басқарушы лауазымын атқарған болатын. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ұлыбритания және Солтүстік Ирландия Біріккен Корольдігінің королі 3-ші Чарльздің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіріп, жедел хат жолдады. Семейде сауда орталығында шыққан өрттің зардабын қалпына келтірумен арнайы комиссия айналысады. Несиесі бар кәсіпкерлердің қарызы кейінге шегеріледі. Бір күнде кәсібінен айырылған тұрғындармен кездескен облыс әкімінің орынбасары осылай деді. Ал өрттен келген шығын көлемі алда белгілі болады. Қала орталығында шыққан өрт тұрғындарды алаңдатқаны рас. Ал осы базардан нәпақасын тауып отбасын асырап отырған 2000-нан астам кәсіпкердің жағдайы айтпаса да түсінікті. Жолдасым 2 жыл бұрын қайтыс болған. Ковидтан кеттім, ұлым әлі мектепте оқиды. Басқа асыраушым жоқ. Басында ипотекам бар. Барларды адамдарды сабырлыққа шақырам енді. Бәрі мен сияқты қайбір жетіскеннен жүр дейсің базарда сол енді. Күнкөріс, ипотека, кредит бар адамдарды. Был у меня 3 бутика. Менің 3 бутигім болған. Жақында ғана 7 миллион теңгеге тауар әкелдім. Шығын көлемі шамамен 80 миллион теңге. Соны өтеп берсе жақсы болар еді. Шығын көлемін есептеу үшін полиция департаменті кәсіпкерлерден өтініш қабылдап жатыр. Оны кім өтейтіні арнайы сараптамадан кейін белгілі болады. Осы мақсатта комиссия құрылады. Облыс әкімі орынбасарының айтуынша, банктер тарапынан несиелер бойынша жеңілдіктер қарастырылады. Несиеге қатысты да банктардың өтініші жасап, мына несиелерін біріншіден жаңаға тоқтату бір уақытқа. Екіншіден жаңа ешқандай штраф пене төленбеуі қатысты несиелеріне. Одан кейін жаңа несиелердің кейін капитализация болып, кейін одан ұлғайып кетпеуі жаңағы нелерінің онда мәселені шешіп, қазір банктермен жұмыс жасап жатыр. Кешетінде шыққан өрттің бүгін түске таяу беті қайтты, бірақ толық сөнген жоқ. Оқиға орнында 388 адам мен 48 техника жұмыс істеп жатыр. Болжам бойынша 7000 шаршы метрге жуық аумақ отқа оранған. Азамат Қасым Медет Өмірханов, 24 кезет, Семей.
Шығыс Қазақстан облысында 130 гидроқұрылғы бақылауға алынды. Дамбалар мен бөгеттер басында тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылды. Қазір аймақта тасқын қаупі жоғары. Мысалы, Марғакөлдегі өзен бассейндерінде қар қоры қалыпты мөлшерден 70%-ға көп. Үлпімен тұрғысында Ұлпадан кенде емес. Мамандар барлық жағдайға дайын болу үшін сақтық шараларын күшейтті. Себебі тоң жүріп кеткен жерлер де бар. Сонымен қатар наурыз айында сынап бағанасы жылдағыдан едәуір жоғары болуы да ықтимал дейді. Мысалы 2023 жылы осы су тасқын кезеңі өткеннен кейін ағымдағы жөндеу жұмыстары 3 елді мекенде өткізілген. Бұл Ұлан ауданы, Төменгі Тайынты ауылы, Самар ауданы, Қойтас ауылының маңындағы гидротехникалық құрылысымыз біздің және Добролюбовка ауылының маңындағы гидротехника құрылысының біздің нысанымыз болған. Былтыр дәл осы күні Түркияда жер сілкініп, салдарынан 50 мыңнан астам адам қаза болды. Бұл түрік тарихындағы алапат зілзала ретінде тіркелді. Аймақтарда әлі күнге дейін жер дүмпуі сезіледі. Бір жылда 57 мың рет тіркелген. Апат болған аймаққа біздің тілшіміз Меруерт Қанағат арнайы барып, халықтың тұрмыс тіршілігін көріп қайтты. Түркияда жойқын жер сілкінісінен қираған ғимараттар саны 441 мыңға жуықтайды. Жалпы, табиғи апаттан келген шығын көлемі 104 миллиард доллар. Ел президенті зардап шеккендерге бір жылдың ішінде жаңа үйлердің құрылысы аяқталады деп сендірген болатын. Жаңа қонысқа көшіп жатқандардың көңілі шат. Мен қазір апаттан қатты зардап шеккен аудандардың бірінде тұрмын. Газиантептің Ислахи деген ауданы. Бұл жер жермен жексен болған. Бір жылдың ішінде осындай жаңа үйлер бой көтерді. Жалпы 70 блоктан тұратын тұрғын үй кешенде 1115 пәтер бар. Төрт қабатты үйлердің құрылысы 7 айда аяқталған. Құрылысшылардың айтуынша, тасты жерге ғимаратты салу оңай болмаған. Жаңа үйлер зілзаладан 44 күн өткеннен кейін Газиантепке қарасты Белпінар елді мекенінің тұрғындарына берілген. Пәтер кілттері жерве арқылы табысталып жатыр. Алдағы 2 айда 75 мың, ал жыл соңына дейін 200 мың үйдің тұрғыны меншік иесі атанады. İş makinaları, kırıcılar. Тұрғын үй тастың үстіне тұрғызылды. Жерді қазу қиынға соқты. Арнайы рұқсат алып динамитпен жардық. Түпкі мақсат мықтар сапалы жасау. Бұл ғимараттар 9 балдық жер сілкінісіне төтеп бере алады. Әрине зілзаланың уақыт аралығы да маңызды. Тұрғын үй кешенінде тұрғындардың бар жағдайын жасауға күшіміз салдық. Азаматтарымызға жиһаз мен қажетті заттарын әпердік. Күн панелінде орнаттық. Тас түскен жеріне ауыр. Зілзаладан зардап шеккендер үшін 6 ақпан қаралы күн. 11 өңірде 53 мың адамның өмірі қиылды. Бүгін марқұмдардың туыстары зират басына келіп Құран бағыштады. Bir yıl geçti. Akrabalarımızdan ortalama. Бұл жерде 87 жерлесіміз жерленген. Арасында достарым бар. Төрткіл дүниеден көмек келді. Апатқа дейін қайырымдылықпен айналысқан едім. Жер сілкінісінен кейін сол көмекке өзім мұқтаж болып қалдым. Бір бөлке нанды 8 кісі бөліп жедік. Үкімет пәтер берді, бірақ мен бас тарттым. Пәтерде тұруға қорқып қалдым. Қазір жер үй салып жатырмын. Бұл жерде жүрген, бұл өлкеде жүрген әркімнің бір жақыны. Бұл зиратта қалада әрбір тұрғынның жақыны бар. Зілзаладан кейін 365 күннің қалай зымырап өткенін байқаған жоқпыз. Әрқайсымызда бір қорқыныш пайда болды. Мәселен, кеше түнде көлікте қондық. Бір жылдан бері үйді жалға алып жүрміз. Жуырда үкіметтің тұрғын үйі бізге бұйырды. Көшуді күтіп жүрміз. Айта кеткен жөн, былтыр қараша айында Астанадағы түркі мемлекеттер ұйымының 10-шы саммиті аясында мемлекет басшылары бірқатар құжатқа қол қойды. Соның ішінде 6 ақпан табиғи апаттар құрбандарын еске алу күні болып бекітілді. Меруерт Қанағат, арнайы Түркиядан. Қызылорда облысында электр желісінің 66% тозған, ал Қармақшы ауданында бұл көрсеткіш 80%-ға жетті. Бірнеше елді мекеннің тұрғындары электр сапасына шағым айтып отыр. 50 жылдан бері қолданыста тұрған жарық желілері қашан жаңарады? Оны әріптесім зерделеп көрді. Ауа райы құбылса, Жосалы кентіндегі Қасқыр Наметша көшесінде жарық сөнеді. Электр мәселесінің өзекті екенін мына ескі қисайған ағаш бағаналар мен салбыраған сымдардан ақ байқауға болады. Тұрмыстық техникаларды қоссақ, жарық сығырайып қалады дейді кент тұрғыны Айбол Қозыбақов. Ауа райы қолайсыздық болса, свет өшіп қалады. Көп жерлерде, көп аймақтарда осы Жосалы кентінде. Оның бір жағынан себебі жаңағы бөренелер ескірген. Осы үйді көшелердегі подстанциядан тартатын бөленелер ескілген. Соны тұрғындар көп айтады, осы свет болса, тұрақты болып тұрса.
Қармақшы ауданында өткен ғасырдың 70-ші жылдары салынып, тозығы жеткен электр желілері мен бағаналар бар. Сондықтан жарықты үздіксіз қамтамасыз ету мүмкін болмай тұр дейді мамандар. Бүгінде аудан бойынша электр желілерінің тозу көрсеткіші 80%-ға жеткен. 2024 жылдың наурыз айының 1-нен бастап Шалғайдағы Көмекбаев жана орталықтағы Ақтөбе, Еркөл елді мекендердің электр энергиясымен жаңғыртуды басталады, жаңғырту жұмыстары басталады. Сонымен қатар жыл аяғына дейін Қармақшы ауданына қарасты жаңа жол Қуандыра елді мекенінің электр энергиясымен толық жаңғыртамыз деп жоспарлап отырмыз. Қалған елді мекендердің барлығы 2025 жылы кезең-кезеңмен аяқтауды жоспарлап отырмыз. Биыл облыс бойынша электр ысырапын азайтуға сеп болатын 10 жоба жүзеге асады. Оның аясында 418 шақырым жарық желісі мен 73 қосалқы станса жаңғыртылады. Бұл жұмыстардың басым бөлігі ауылдық елді мекендерде атқарылады. Нұрлан Жақпек, Нұржан Мұзарапшин, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда облысы, 24 кезет. Қызылорда облысы Қазалы ауданындағы 3 мектептің оқушыларына мерзімі өтіп кеткен сүт өнімдері берілген. Білім беру ұйымдарындағы салғырттықты прокурорлар әшкерледі. Оқу артығы саласына тексеріс жүргізген құзырлы орган өкілдері бұдан бөлек біраз былықтың бетін ашты. Мәселен, Сырдария ауданындағы мектеп асханаларында арнайы сертификаты жоқ адамдар жұмыс істеген. Тиісті құжатсыз медициналық қызмет көрсеткен мамандар Қызылорда қаласының 5 мектебінен де анықталды. Емдеу бекеттерінің талапқа сай болмауы салдарынан өткен жылы 1500 оқушы міндетті профилактикалық тексеруден өткізілмеген. Одан бөлек мектеп директорлары конкурс жарияламай лаборант ассистент ретінде 50-ден астам адамды қызметке алған. Аймақ прокурорлары сондай-ақ жалған дипломмен жұмыс істеп келген мұғалімдерді де анықтады. Бұл директордың барлығы бойынша да қадағалау актілері енгізілді. Жалған диплом мен жұмыс жасау фактілері бойынша бүгінгі таңда тергеп-тексеру амалдары жүргізілді. Тексерудің нәтижесі облыс әкімінің төрағалығымен үлкен кеңейтілген мәжілісте қаралды, талқыланды. Оның шешу жолдары алдағы уақытта болдырмау бағытында жол картасы әзірленіп, қазір бекітілуге ұсынылды. Шымкенттегі перзентханада дамуында ақауы бар нәрестелерге күрделі операциялар жасалды. Қалалық перинаталдық орталықта алғаш рет неонаталдық хирургия бөлімі ашылды. Мұндағы дәрігерлер туа бітті кемістігі бар балаларға шұғыл хирургиялық көмек көрсете алады. Биыл 7 балаға операция сәтті жасалды. Бізде реанимацияда 2 бала жатыр. Біреуі диафрагмальна крыша, екінші гастрошиз. Екеуі де операциядан өткен. Бірінші 11-ші сутка, екінші уже 5-ші сутка операциядан кейінгі. Біріншін біз уже аппараттан шығарып, қазір бала өздігіменен демалып жатыр. Мамасының сүтін ішіп, қазіргі таңда салмақ жинауда. Енді бізде бұл операциядан кейінгі ең маңызды жұмысы бұл уход жасау. Жақсы неғысақ, ондай балардың арғары шығу несі тез болады. Қостанай облысында өзен көлдердегі балықтардың жаппай қырылу қаупі бар. Оған жол бермеу үшін су айдындарында ойы қойып, оттегімен қанықтыру жұмыстары жүріп жатыр. Бұл желбезектілерді аман алып қалудың бірден бір амалы. Бірақ оның нәтижесіне күмәнмен қарайтындар да бар. Тілшіміздің репортажында. Торғайдағы Ақкөл айдыны балыққа бай, аумағы 60 шақырым болатын су әлемінде шортан, сазан, табан, алабыға сияқты желбезектілердің 10 шақты түрі мекен етеді. Бірақ соңғы 5-6 жылда дұрыс су түспегендіктен Ақкөл тартылып таяздана бастаған. Сондықтан мұз қалың қатқанда астындағы тіршілік иелеріне оттегі жетпей жатады. 2018 жылы осы көлді жалғалған Жүнісбек Бөрібаев мұндай жағдайда тек ойық ойуымен шектелу азық етеді дейді. Енді анау қой қойдырады, мынандай насоспен су айдайды. Енді ондайды көрдік. Ал нақты келген кезде мысалы ол заморға ол ешқандай көмек аздау болады да, мысалы фонтан қоятын, әртүрлі способтар бар қоятын. Негізгі мен ойлаймын, балықты егер замор апасыз болған кезде мысалы балықты аулату керек. Қостанай облысының аумағында үлкенді кішілі 8000-нан астам өзен көл бар. Соның 384-і балық шаруашылығына жататын жергілікті маңызға ие су айдыны. Осылардың басым бөлігіне 10 шақты жылдан бері дұрыс су түскен жоқ. Таяз болғандықтан мұз астындағы бос кеңістік балықтарға тарлық етеді. Биыл мұздың қалыңдығы 1 метрден асты. Өзен көл суын оттегімен қанықтыруды қаңтар айында бастадық. Ол сәуірге дейін жалғасады. Бұл шараға қоғамдық ұйым, жергілікті атқарушы орган өкілдерін, эколог су шаруашылығы мамандарын тартып отырмыз.
Арнайы топ су құрамын зерттегеле оны оттегімен байытудың түрлі тәсілдерін қолданады. Ойы қойып қамыс баулар орнатады. Қажет болса компрессор, аэратор сияқты қондырғыларды қолданады. Толстый объем снега. Мұз үстіндегі қалың қар сәуле өткізбейді. Соның салдарынан отты көндіретін суасты өсімдіктері өсіп өнбейді. Олардың шіріп бұзылуынан метан, күкірсутегі бөлінеді. Мұндай газдардың көп бөлінуі балықтардың қырылуына әкеп соғады. Бүгінгі күні өңірдегі 245 су айдыны жекеге жалға берілген. Ендеше ондағы балық қорын қыстан аман алып шығу табиғат пайдаланушылардың тікелей міндеті. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет. Бангкокта өткен оқушылар арасында су спорты түрлерінен Азия чемпионатының жүлдегерлері елге оралды. Бүгін жеңімпаздарды туыстары, ұстаздары мен достары Алматы әуежайынан қарсы алды. Азия аймағының барлық елдерінің спортшылары бақ сынаған чемпионатта жүзуден Қазақстан атынан 22 жас спортшы қатысып, ел намысын қорғады. Олар 32 алтын, 20 күміс және 10 қола медаль жеңіп алды. Ауа райының ыстықтығы балалар үшін қолайсыздық тудырды. Жарыс таңғы 7-де басталып, кешкі 9-да аяқталды. Балалар күніне небәрі 5-6 сағат ұйықтады. Қиындықтарға қарамастан, жарыс өте сәтті өтті. Спортшыларымыз жақсы көрсеткіштерге қол жеткізді. Алғашында қатты алаңдадық. Себебі бұл біздің командамыз үшін алғашқы халықаралық жарыс болды. Бірақ бәрі сәтті өтті. Қазақстан атынан қатысып, елімізді танытқанымызға қуанышымыз шексіз. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым тек жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.